Ал еліміздің солтүстігінде тұрғындар шөптен таршылық көріп отыр. Мамыр маусым айларындағы қатты ыстықтан көктің буыны қатпай қурап қалған. Салдарынан мал азығы да мынау үш есе қымбаттап кетті. Қыстан қысылмай шығудың амалын іздегендер қазір орман арасындағы шөпті оруға мәжбүр. Самат Қайырденұлы жалғастырады. Павел Калагин осымен 4-ші жыл қатарынан шөп шабу науқанында жүр. Бұл шабындығы деп ауылдан 40 шақырымнан астам жерге кетіп қалған. Мұның бәрі қыстан қысылмай шығудың амалы дейді механизатор. Рулон наматады 10 минут деді. Мынадай бір орама шөпті былтыр 10 минутта жинап алатын едім. Қазір жоқ дегенде 15-20 минут уақыт қажет. Жүріс көп пил, сәйкесінше шығында молынан. Енді барына қанағат деп жұмыс істеп жатырмыз. Қыста қар молынан түсіп, солтүстік қазақстандықтар жақсы өнім аламыз деп қуанған еді. Бірақ қатты ыстықтан қырдың шөбі күйіп қуаңшылық орнады. Сондықтан тұрғындар қазір көк майсаз деп сай саламен ағаш баурайында жүр. Қазір шаруалардың басым бөлігі орман жағалап кеткен, үйткені бұл жердің шөбі шүйгін. Гектарынан шамамен 3 центнерден, ал былтырғы көрсеткіш болса бұдан 3-4 есе артық болатын. Ауа райы биыл өте қиын болды. Жаңбыр дендірс болған жоқ. Міне мынау июльде ғана ортасында ғана жауды. Сол дендірс шөп шыққан жоқ. Ыстық болды, енді 40 градусқа дейін барды, 42-ке дейін барды. Сол бәрін күйдіріп жетті. Бұдан да жаман полялар да бар. Қазір алыс болып тұр, тасуға тасаймыз деген амал жоқ. Амалы таусылғандар қазір малдарында сата бастаған көрінеді. Себебі төрт түлік тұстау тиімсіз болып барады дейді халық. Шөп жоқ. Мал бағатын жер жоқ. Мына крестьяндар ауылдың төбіне дейін тақап жыртып тастаған бәрін. Сол қиыншылық. Әрине қымбат шөпті, сабаны да, жем одан да қымбат. Ауыл шаруашылығы бәрі сондықтан малдарын сойып, сатып, сүйтіп жатыр. Көбі мал ұстамайды. Невыгодно, шын айту керек. Былтыр бір бума шөп шамамен 3-4 мың теңге еді. Қазір оның бағасы 3 есеге қымбаттап кетті. Шабындық болмаған соң өңірде қазір шөп сататындар да жоқ тыңғасы. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, қорытынды жаңалықтар, солтүстік Қазақстан облысынан.